Армстар, Кадримин Дагайн, Алаутилерна, Сандажанах, Тарахпратах, Падарламаса, Студида, Махтавльдаж Муханба. Жеке тұлғалардан қарызын амнистиялау туралы президент тапсырмасының аясында Қостанай тұрғындарының қарызын жоюды бастады. Биыл жылдың басында 31 мың қостанайлық борышкер атанған. Олардың қарызы 209 миллион теңгені құрады. Жылдың соңына дейін қарыз 74 миллион теңгеге қысқарады. Қостанай облысында 15 тамыздан бастап жеке тұлғалардан салықты қарыздарды кешіру бойынша жұмыстар басталды. Рақымшылық аясында 2019 жылдың 1 қаңтары мезгіліндегі жағдай бойынша салық төлеушінің жеке есебіне жазылған айыппұлдан арылуға болады. Бірақ бір шарт бар. Жеке тұлға өзінің негізгі қарызын төлеу керек. Дәл осындай жағдайда ғана салықтар бойынша айыппұлды алып тастайды. Бұл жер, мүлік, көлік, жер учаскелерін жалғалу бойынша төлем және жеке табыс салығы бойынша міндеттер. Мүлікті асыру барысындағы бағасының өсуінен алынған мүліктік табысқа байланысты. Мүмкін кейбіреулері бұл жайлы білмейтін шығары және алып тастау мүмкіндігі бар екендігі жайлы жеткізгіміз келеді. Ешқандай өтініш жазып керек емес, қарыз сомасын білу керек. Бұл электронды билік сайтында біздің басқарма арқылы, егер 2019 жылдың 1 қаңтарындағы негізгі қарызды төлесе, айыппұл да алынып тасталады, дейді Қостанай қаласы бойынша мемлекеттік табыстар басқармасы бөлімінің басшысы Аягөз Байғонова. Қостанайдың мемлекеттік табыстар басқармасының ақпараты бойынша салықшылар 18 салық төлеушінің жеке есептеріндегі қарыздар бойынша айыппұлдарды алып тастаған. 15 жылдан артық қарызы барлар. Бұл 21 мың теңге. Бұдан бөлік түгендеуден кейін негізгі қарыздарын төлеген, бірақ 277 мың теңге көлеміндегі айыппұлдары бар. Шетелге тұруға кетіп қалған 8 жеке тұлғаны анықтады. Салықшылар бұл соманды алып тастады. Сонымен қатар негізгі қарыздарын төлеген, бірақ айыппұлды төлемеген Қостанайдың 12126 жеке тұлғаның өсімпұлы алынып тасталды. Олардың жеке есепшоттарынан 12 миллион 453 мың теңгеге өсімпұл кешірілді. 74 миллионның 12-сі қазірдің өзінде жоқ, дейді Қостанай қаласы бойынша мемлекеттік кірістер басқармасы бөлімінің басшысы Аягөз Байғонова. Ресми ақпараттар бойынша мүлікке, жер салығы және көлік салығына Қостанайдың 31 мың тұрғынының жыл басына негізгі қарызы 135 миллион теңгені құрайды. Олар бойынша өсімпұл сомасы 74 миллион теңге. Бірнеше күн ішінде ол 61 миллион теңгеге дейін қысқарды. Қостанайда этика бойынша өкілетті мамандар азаматтарды қабылдады. Іс-шара мемлекеттік органдарда өтті. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау департаментінде біздің түсіру тобымыз болған еді. Журналистер естіген шағымдардың бірі медициналық әлеуметтік сараптама комиссиясының қызметкерлеріне қатысты болды. Еңбек және әлеуметтік қорғау департаментінде халықтың қарасы қалың, тек қала тұрғындары ғана емес, облыс аудандарының халқы мүгедектік тобын орнатып және оны дәлелдеу үшін жиналған бұнда. Бүгінгі күні олардың мерекелерінің бірімен тұспа-тұс. Этика бойынша уәкіл өткізген азаматтарды қабылдаудың бірыңғай күні, осындай күн өткізілуі және қай жерде қабылдау болатындығын айту үшін қызметкер де шықты. Бірақ оның сөзінің аяқталуын күтпей-ақ этика бойынша уәкілге бірден бірнеше келуші сұрақ қойды. Олардың сауалдары комиссия жұмыс Біз күні бойы денсаулық мәселелерімізге қарамастан отырамыз. Олар түскі асқа кетіп қалады. Сағат 4 кезінде де болмайды. Шығыңдар, біз түскі асқа барамыз, дейді. Яғни олар үшін түскі ас маңызды. Біз келгеніміз мүгедектер болғандығына қарамайды. Жарайды, менің денім сау, бірақ менің қызым мүгедек, ол өзін қалай сезінеді. Қағазбастылық жаман және ең бастысы осы комиссияның адамдарға деген қарым-қатынасы. Адамдарға өте жаман. Маған да, менің қызыма да. Бізге бір жақсылық істеп тұрғандай ұстайды өздерін. Бұндай болмау керек, түсінесіздер ме, дейді Жітіқара ауданының тұрғыны. Айтылған шағымдарға жауап ретінде этика бойынша уәкіл мәселені шешуді ұсынды. Біз міндетті түрде менің кабинетіме көтеріліп, жұмыс бойынша басшы орынбасарын шақырамыз. Ол толықтай барлық жағдайды айтып береді. Біз шешеміз, барлық жағдайды анықтаймыз. Егер әйел адам қағаз ары жазғысы келсе, бізде қағаз түрінде жауап қайтарамыз. Егер қағаз түрінде жазғысы келмесе, мен сол жерде мәселені шешеміз деп ойлаймын, дейді. Қостанай облысы бойынша еңбек, әлеуметтік қорғау және көші-қон комитеті департаментінің этика бойынша уәкілі Әли Айтуарова. Этика бойынша уәкілдің айтуынша, бұндай арыздар мен келушілердің саны көп емес және әдетте оларды осы жерде шешеді. Бұндай кикілжіңдердің пайда болуының кейбір себептерін Әли Айтуарованың өзі де айтып берді. Әрине, егер олар қалағандай мүгедектіктің бірінші тобын емес, мүгедектіктің екінші тобын орнатсақ, онда қызығушылық бойынша кикілжің болып жатады. Олар бір топты алып келгенде біздің мамандар басқасын берсе және олар өз жақтарынан біздің қызметкерлердің олардың құқықтарын бұзды деп ойлайды, дейді. Қостанай облысы бойынша еңбек, әлеуметтік қорғау және көші-қон комитеті департаментінің этика бойынша уәкілі Әлия Айтуарова.
Кімдікі шыныменде дұрыс екендігіне көз жеткізуде бейне бақылау камералары көмектесуі керек. Олар мемлекеттік қызметтер көрсетілетін кабинеттерде орнатылған. Бейне материалдарды әр өтініш бойынша қарауға болады. Мемлекеттік орган қызметкеріне қатысты барлық мәселелер бойынша, этика бойынша уәкілге келуге болады. Ол Қасымханов көшесі 34-ші үй мекенжайы бойынша орналасқан Еңбек және әлеуметтік қорғау департаментінің ғимаратында. Қазір жарнамаға кезек береміз, сосын хабарымызды ары қарай да жалғасатын болады.